Жиналар жаман ұрысып жатыр, не істейміз? Жақсы сабақты оқымайды екенсің. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз Аяла екеуміз бұзық болайын деп отырмық деймін ба. Короче, бүгін біз Арай мен Айдайға күшті пранк жасайын деп жатырмық, достар. Короче, ол екеуін жаңағыдай ұрыстырып, шағыстырып қоямыз. Бірінші Арайды айтамыз, одан кейін Айдайға айтамыз, сен былай деп жатыр, былай деп жатыр деп. Одан Арайға айтамыз, сен бүйтіп айт, бүйтіп айтты деп, иә. Иә. Оны рөлде бізде Жесткий болады бұл точно. Аяла істейтін болады оны. Мен бақылап, камерамен түсіріп жүремін. Қазір екеуіне білдірмей реакцияларын көретін боламыз, екеуі қалай болады екен. Видеоның соңына дейін болыңыздар, достар. Өткенде маған екеуі ответка қайтарып еді, ұрды деп. Аяла да бар тұғын оның ішінде. Достар, комментарий жазып кетіңіздер, Аялаға қандай пранк жасайын. Болмайды, достар, айтпаңыздар. Иә, қазір біз Арай мен Айдай төбеде екеуі, иә. Қазір екеуіне барып, бірін бірін, Айдайды бір бөлек, одан кейін Арайды бір бөлек шағыстырып, екеуін көретін боламыз реакцияларын. Өте қызық болайын деп тұр, достар. Лайк, коммент аямаймыз, иә. Алдағы уақытта сыйлықтарымызды тарқататын боламыз. Өте көп болады. Сіздер активный болмағасын, біз сыйлықтарымызды тарқата алмай жатырмыз. Иә, активімізді көтерсеңіздер, ойын ойнайсыздар. Иә. Подарок. Сыйлықтарымызды беретін боламыз. Ал, достар, кеттік. Қазір Аяла екеуміз жайлап бара тұрып комнаталарына, иә, Аяла, иә. Ой, қалай ұрысады екен. Қазір реакциясын көретін боламыз. Достар, ана жерде Айдай тұр екен, енді соны бірінші шақырсақ екен. Айдай, сен білесің ба, Арай ше, сені жамандап жүр ғой. Арай, Айдай қортық, бот деген сияқты вообще, андай сені андай күші жоқ деп ше, жамандап, сені мамаңға мазақтап жүр ғой. Айтқан сен қатты, ана әлі ренжіп отыр. Енді Арайды шақыртырайық. Кеттік, достар, қызық болып жатыр уже маған. Арай, не істеп жатырсың? Телефон өшіре тұршы. Сен білесің ба, вообще Айдайды сен мамаңға мазақтап, жамандап жатыр ғой. Сабағын екіге оқиды, сабақ оқи алмайды, тағы жігіті бар деп айтты ма, бірдеңе деп сені мазақтап жатыр ғой. Не ата мамаңға сені шағыстырып, ұрсып жатыр ғой сен атыңнан, сені жамандап, Айдай, Арай ондай мындай жаман ол деген сияқты, вообще жамандап жатыр кәдімгідей. Ойбай, ол деген қортықтай болып алып қандай жігіт? Білмеймін, сенің жігіті бар деп айтты ғой әйтеуір. Естіп қалдым бағана, сосын саған айтып жатқаным ғой, если что ше, ол Ойбай, өзіне қарап аласың жоқ. Білмеймін енді, шынымен айтып жатырмын, енді өтірік айтып жатыр деп ойлап қалма. Шынымен андай мамаңға ұрыстырып, сен қазір мамаңға айтып бере, айтып жатыр да. И қазір саған мамаң ұрысуы мүмкін. Айдай, Арай бізше жігіттері көп, сабағын оқи алмайды, жаза деп мазақтап несі. Ойбай, өзі оқып алсыншы. Жамандап жатыр ғой сені. Енді өзің көресің. Білмеймін енді, өзінен сұрап көрсейін. Достар, Арайдың өзі бізге тағы сеніп қалды. Енді екеуін қазір тағы бір шақыртырамыз, одан кейін точно ұрысады олар ше бір біріне қарсы. Кеттік. Ай, Айда, сен білесің ба, Арай қортық, қортық деп мазақтап шақырып жатыр сені аяққа. Басу не деп жатыр, өзінше қортық, қортық деп ше. Көрейін. Арай, құдай деп жатсың, несі мамаға жігітім бар деп жатсың мә? Е, сен не үшін мен мамаға айтып беріп жатсың, а? Не үшін сен маған мамаға айтып беріп жатсың ана жақта? Е, сен мені не үшін мазақтап жатсың? Құрай! Жанымды шығарамын. Мә, құрай! Кетші. Айттың сен. Сен не үшін мені мамаға айтып бердің, а? Осы, оны саған кім айтты? Жаман айтып жатыр, е. Мынау өзі маған айтты. Ай, вообще не, Айдайға айтқансыз ба, не? Оқымашы саған, сен екеуің бір біріңді жамандап тұрсыңдар ғой. Мынау саған жаман айтып жатыр, Арай. Я, Айдай, не үшін мамаға қатты айтып бердің? Е, өзің ғой мен мазақтап жатқан. Е. Мен сені мазақтаймын ба, не, өмірі? Саған, Арай, жаман. Кетші. Мен сені өйтіп мазақтамаймын негізінде. Кетіңдерші бәрі, не? Не? Мен бүкіл елін маған айт жабыл. Кетпейміз ал. Кетші, бар аяққа сен. Кетпейміз. Сосын не үшін маған Ая вообщеге айтты деп айт. Ай, вообще сізге Айдаға не үшін айттыңыз? Мен сізге айт деп айттым ба? Кетіңдерші, бар, білмеймін мен ештеңе, құрыңдар. Бар, Айда. Барман. Өзің бірінші барып ал. Өзің бірінші барып ал. Өзің бірінші барып ал. Өзің. Чеченалар жаман ұрысып жатыр ғой, не істейміз? Жақсы сабақты оқымайды екенсің. Жүр, Аяла екеуің қатты ұрысады. Жүр. Ей, тоқтаңдар екеуің. Немен ұрысып жатсыңдар? Өзі ғой жақсы сабақты оқымайды, жігітпен жүр. Арай, сен жігітпен жүрсің ба, не? Я, жүр. Не бәлесіңдер екеуің? Бір жерлерін жаралап алсаңдар, не істейсіңдер? Болды, ұрыспаңдар екеуің. Немен ұрысып жатсыңдар? Ұрыспаңдар. Иә. Е, ол сендерге әшейін пранк қой. Мама. Аяла әдейі ойлап сендерді шатыстырған ғой. Әден, достарға, біздің Әден көтере алмайды ондай пранк. Сен көтере алмайсың. Аяла, Арай, серьезно қабылдап қалдың ба? Жай жай деп қалды. А, жылай жылай деп қалды. Достар, қарай, қарай, үндемей сырттарынан мен түсіріп тұрдым ғой. Ля, Аяла, жаман қатты жамандайсың ғой арамы, шақсырып. Бұл әшейін сендерге мен ответ қылып Иә ба, бірақ шынымды айтайын, жаман төбелесті екеуі. Иә. Жеп қояйын деп қалды ғой бір бірін. Ал, Екеуің достар. шынымен ұрыссаңдар, жаман екенсіңдер да, иә. Мен екеуің білмей жүрмін ғой. Айдайды шақырды ұрдым. Ой, Иә. Ойбай, мынау әлі ашуланып жүр ғой. А так сені қортық портық деп айтпаған екен, оны айтқан сенің аялап әпшең ғой саған. Достар, видео өте зор болды, иә. Қызық болды, Иә. достар. Лайк басып, комментарий жаз, Тіркелуді ұмытпаңыздар. Иә, достар, алдағы уақытта күшті күшті видеоларымыз болатын болады, иә. Екі қыз Басып қалдым ше. Айдай әлі қоя алмай жатыр ғой. Айдай әлі жүр ғой. Айдай болса, пранк деді Болды, ғой. давай. Құшақтасыңдар екеуің. Аяла, ойбай, Арай әпшең сені өйтіп айтпайды ғой. Болды, достар, татуластырдым, болды мен. Аяла жаман шақстырады екен. Дос, дос, дос. Ер- Енді ұрыс жоқ. Ана. Ал, достар, сау болыңыздар. Всем пока.